Көрермен көзайымын айналған Қазақстан дауысы балалар байқауы бұйылда ұлттық арна эфирінен көрсетілмек. Екінші маусымның түсірілімі аз күнде басталады. Онда қандай өзгеріс болады, қанша қатысушысы бар? Әріптесім Серік Селеубайұлы дайындық жүріп жатқан алаңға барып, осы сұрақтардың жауабын іздеді. Қазақстан дауысы балалар музыкалық мегажобасының екінші маусымына дайындық жұмыстары қызыл жүріп жатыр. Әйгілі The Voice Kids телешоуының қазақстандық нұсқасы көктемнен бастап көрерменге жол тартпақ. Байқауға қатысуға 6000-ға жуық баладан өтінім келіп түскен. Оның ішінде Молдова, Грузия, Өзбекстан, Дағыстан, Бурятия, Татарстан сияқты елдерден өнерпаздар ниет білдірген. Помимо наших казахстанских детей, Қазақстанның балаларынан бөлек шетелдік қатысушылар да болады. Олардың бұл жобаға қызығушылығы өте жоғары. Өйткені мұндай жоба Орталық Азия елдерінің ішінде Қазақстанда ғана бар. Сондықтан биылғы Қазақстан дауысы балалардың ауқымы кеңірек болады. Біз осы маусымда көрерменді таңғалдырамыз деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар биылғы маусымда көзі қарақты көрерменнің өзін таңдай қақтырамыз деп отыр. Ол үшін жобаға түрлі жаңалықтар енгізген, тың технологиялар қолданып, тіпті үйреншікті локацияларға да айрықша детальдар қосқан. Бұдан басқа өзгерістер де жетерлік. Біздің дайындап жатқан ерекше тосын сыйымыз бар, өйткені өте сондай тәжірибесі мол, балаларға берері мол, тәлімгер ретінде үйретері көп, қазақ эстрадасына танымал, мемлекетімізге танымал әншілерді іріктеп шақырдық тәлімгер ретінде де, және жүргізушілерімізде де өзгерістер болады алдыңғы маусымға қарағанда. Жалпы бұл маусымның алдыңғы маусымнан ерекшеліктері өте көп болайын деп тұр. Қазір онлайн кастингтен кімдердің сүрінбей өткені белгілі, бірақ жоба жетекшілері оны құпия ұстап отыр. Талап бойынша қанша бала көрмей тыңдау кезеңіне жолдама алғаны да әзірге айтылмайды. Тағы қандай ашылмаған сырлар бар, оны жуырда Қазақстан арнасынан көрсетілетін мегажобада білетін боласыздар. Серік Селеубайұлы, Гүлзат Таласова, Қазақстан ұлттық арнасы.